Менің аты жөнім Парпиева Зина Сәлімжанқызы. Көп тілді білім беру факультетінің шетел тілі, екі шетел тілі мамандығының үшінші курс студентім. Негізінен мен Курсера жайлы бірінші курс студенті кезінде білдім. Бізде белгілі бір бағытта тренинг жұмысы жүргізген болатын. Сонда спикеріміз бізге осы Курсера жайлы және де Хан академик жайлы сондай бағыттардағы бағдарламаларды айтып өткен болатын. Олардың яғни пайдасын, сертификаттың қайда жарайтынын, немесе сізде болашақта қандай мамандық нелерін таңдасаңыз болады деген секілді сұрақтарға жауабымызды алған болатынбыз. Алайда белгілі бір уақыттық мәселелермен байланысты қатыса алмай қалып едім. Алайда бір алаңда бергені болар, үшінші курста сол курсты 10,000 тегін курсын оқуға мүмкіндік алдым. Және де біздің осы кафедра мұғалімдеріміз түсіндірме жұмыстарын жүргізген болатын. Содан менің бұрында, яғни көкіремде қалған қызығушылығым қайтадан оянып, осы бір курсты оқуға мүмкіндік ашқан болатын. Қазір менің 7 бағытта, яғни біреуі негізделген, бізге міндеттелген бағыт болатын, ал қалған 6-ын мен өзім қызығушылығым бойынша оқыдым. Оларды жеке айтып өтетін болсам, ол көшбасшылық даму, ол біздің негізгі бағытымыз бойынша бойы болатын. Ал қалған 6-ын айтып өтетін болсам, 2 корей тілі деңгейі. Тағы да біреуі Canva. Canva-ны қалай осы қазіргі заманда қолдануға болады, мәселен, Instagram жүйесінде, Facebook жүйесінде қалай қолдануға болады деген сұраққа жауап іздедік. Одан кейінгісі, яғни 21-ші ғасырдағы жұмыс орнындағы қарым-қатынас және де проблемаларды дұрыс шеше білу, қалай шешім қабылдай білу деген секілді. Одан кейін креативтіліктен кәсіпке дейін инновация жүйесіндегі 7 бағыт. 3-еуін ағылшын тілінде оқыдым, 4-еуін қазақ тілінде оқыдым. Негізінен Курсера жүйесінің студенттерге берер пайдасы өте көп. Соларды тізімдеп айтып өтетін болсақ, біріншіден бұл курста шетелдік университеттердің бағдарламалары берілген. Және де қарапайым көзқарастың өзінде қарағанда, біз олардың көзқарасымызбен өзіміздікін салыстыра аламыз. Яғни белгілі бір білім беру жүйесінде әр университеттің немесе әр мемлекеттің методикасы, үйрету методикасы немесе көзқарасы әртүрлі. Және де біз сол арқылы өздеріміздікін салыстыруымызға болады. Және де сол курстарды бітіргеннен кейін сертификаттарымыз пайдамызға жарайды. Калифорния университеті, Иллинойс университеті, Йонсей университеттерінде сертификаттарын алдым. Негізінде профессорларым мына ұнады деп айту қиын. Себебі бәрінің білім жүйесі де, білім үйретуі де өте ыңғайлы болды. Өзіме ұнап шықты. Иә, әрине, себебі мен бұл курста өзімнің таңдаған курстарымды өз мамандығыма қатысты етіп таңдадым. Мәселен, Йонсей университеті, Оңтүстік Корея университеті, онда мен үйренгенім тіл, яғни корей тілінің 2 деңгейін үйрендім. Мен болашақ мұғалім болғаннан кейін бізді 2 тіл таңдадық, біреу ағылшын, біреу қытай. Сонымен қатар мен корей тілінде үйрендім. Болашақта әрі қарай дамытып, сол тілде де сабақ берсем немесе сол елге барып келсем деген үмітте. Және де ол кісілердің үйрету методикасын өзіме мұғалім ретінде. Мәселен, маған мына кісінің түсіндіруі ұнады. Немесе мына кісінің білім жүйесінде өзін еркін ұстауы деген секілді, әрбір ұстаздың үйреткендегі, сөйлегендегі өзін ұстауын мен өзіме түртіп алып отырдым. Және де оны болашақта өзім қолданамын деген үміттемін. Қазіргі 21-ші ғасыр бір мамандық заманы емес. Қазірде сіздің кеше үйренген біліміңіз қазірде жарамай қалуы мүмкін, немесе жеткіліксіз болуы мүмкін. Ал бұл сертификаттар өзге оқу орындарынан, өзге шетелдік оқу орындарынан алынғаннан кейін жұмыс орнында да сіздің студент болған кезіңізде де белгілі бір мәртебе сізге көрсетеді. Яғни бір мысал келтіретін болсақ, жұмыс орнында сіз 2 бірдей жұмысшы келіп отыр делік, яғни сіз және де тағы бір кісі. 2 кісінің де білім деңгейі де белгілі бір жан-жалақтылығы да бірдей болып келді делік. Сондағы сіздердің тағы да қолыңызда не келеді, немесе не істей аласыз, тағы да сертификаттарыңыз бар ма, қосымша оқыған біліміңіз бар ма деген секілді сұрақтар қойылады. Сонда сіз бұл сертификаттарды көрсетсеңіз болады. Себебі олардың біршама дәрежесі бар. Иә, әрине кеңес беремін. Себебі жаңа өзім айтып кеткендей, оның пайдасы өте көп. Сіз болашақ маман ретінде шыққанда да бұл сертификаттар сізге, иә, әрине бір мамандық болып берілмеуі мүмкін. Алайда сол, мысалы, инновациялық туралы, креативтілік туралы, немесе сол корей тілі секілді белгілі бір маманда дәрежеңіздің бар екенін көрсетеді. Қазақстан Республикасының ғылым және де жоғары білім министрлігіне, сонымен қатар Атырау университетіне осындай студенттеріне мүмкіншілік ашып отырғанына алғысым шексіз. Себебі бұл курс негізінен ақы төленіп оқылатын курс. Алайда біздің министрлігіміз және де Атырау университеті 10,000 курсқа тегін достық ашып отыр.
Бұл дегеніміз біздің болашақта жан-жақтылығымызға, сонымен қатар жұмысқа барған кездеге де бізде, дұрыс айтқанда, артымызда мәртебеміз ретінде де, университеттегі студент ретінде де біздің дипломымызда осы курста оқыған біліміміз жазылып тұрады. Бұл дегеніміз, дұрыс айтқанда, студенттер үшін өте үлкен мүмкіндік.